Алматыда қойма өртеніп жатыр. Лапылдап жанған жалында ауыздықтауға өрт сөндіру қызметінің 15 техникасы мен жеке құрамның 43 адамы жұмылдырылды. Алдын ала мәлімет бойынша қоймада 200 тонналық және бояу бұйымдары болған өртті сөндіру үшін әуеге тікұшақ та көтерілді. Қазір оқиға орнында жүрген тілшіміз Аршын Кемелжан бізбен эфирге қосылуға дайын. Аршын, қызыл жалыннан зардап шеккендер туралы қандай да бір ақпарат бар ма? Марал, әзірге қызыл жалыннан зардап шеккендер туралы нақты ақпарат жоқ, бірақ бұл қойманың жанында тұрғын үйлер орналасқан. Айта кете, қойма Жетісу ауданында орналасқан, жалпы көлемі 450 шаршы метрді құрайды. Мұнда алдын ала мәлімет бойынша 200 тонна химиялық бояулар болған дейді. Соның кесірінен 3 сағаттан бері қызыл жалында ауыздықтау мүмкін болмай отыр. Қазіргі уақытта өрт сөндірушілер мен арнайы техниканың күші ұлғайтылып жатыр, яғни 27 арнай техника мен 67 өрт сөндіруші тынымсыз ары-бері су тасып өрт сөндіріп әлек. Бірақ әліге нәтиже жоқ. Сонымен қатар екі тікұшақты әуеден су тасып өшіруге амал қылып жатыр. Қазіргі уақытта мұнда тұрғындардың бәрін айталған аумақты қоршалған, қауіпсіздік шаралары барынша қамтамасыз етілген. Бірақ өрт сөндіру мүмкін болмай тұр. Сонымен қатар химиялық қоспа бояулардың қызып жанғанын кесірінен жарылыстар да орын алуда, оның дыбыстары бізге естіліп жатыр. Марал, әзірге бар ақпарат осы. Аршын, ақпаратыңызға рахмет. Сізден тың ақпараттарды күтетін боламыз. Тікелей байланыста болған әріптесім Аршын Кемелжан. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз.